2018 жылы по итогам боец номер один ММА Казахстана. Кім? Жалғас Жұмағұлов. Жалғас Жұмағұлов. Лучший бой 2018 года. Жако Тагир. Жако Тагир. Ясно. Лучший грэппер. Диас Ерінгейп. Диас Ерінгейп. Рахмет. Так, енді сіздің баке. Лучший боец ММА Казахстана. 2018? 2018 по итогам. Харшыға Дауытбек. Харшыға Дауытбек. Эй, красавчик. Лучший бой. Лучший бой. Наверное, Джако с Тагиром. Джако с Тагиром. Лучший грэплер. Ержан Истанов. Ержан Истанов. Отлично. Маке. Мурат Истанов. Так, лучший боец ММА Казахстан 2018. Сышханда не Джоу, Жалгасумов. Жалгасумов. Лучший бой. Лучший бой тоже. Кубин, Тайсон Нэм или Тагир? Тагирмен. Лучший грэплер? Так, результат Османжан Касымов. Османжан Касымов, отлично. Так, енді сіздің кезегіңіз. Лучший боец Казахстана ММА 2018 года. Пайтон. Пайтон. Дауытбек Каршыға. Каршыға Дауытбек. Лучший бой? Лучший бой. Тагир Ланбек и Жако. Жако. Окей, лучший грэплер? Османжан Касымов. Османжан Касымов. Друзья, мы вот в Шымкенте находимся. Я вот братья пригласили, мы здесь сидим. Чикатер. И сделали небольшой, так скажем, наш топчик вывели. Кто же в Казахстане занимает первое место? Вот, вы слышали, скоро это будет на ваших экранах. Я Харшыға қазір үлкен сбордан өтіп айтты. Қаласа уақыты аз қалды, бір ай уақыт бар. Ары қарай былай жеңілдеу тренировка басталады, бұл да салмақ қуу процесі. Кішкене жарысқа күшін алу керек, восстановление алу керек. Қандар солай пока. Вот ана хабар қазір Қаршығаны Жирковпен шығатын, ол шын хабар ма сонда? Пока я былай официально ашылып жатқан жоқ, бірақ сондай болжам бар. Қашан болады сол сонда? Болса. Бір ай бар. Бір ай бар, да? Бір ай. Аха. Түсінікті. Енді міне залыңызды қазір видео сеймін істей келіп, көп-көп нәрсе жас жігіттер жүр. Қандай жарыстарға мына жақта вот именно дайындалып жатсыздар? Осы жігіттерді бір допустим, какие соревнования приближающиеся, соған тұратын жеріңіз? Ең жақында жарыстар бірі осы грэплингтен. Таразда грэплинг болады. Соған бір бес бала дайындап жатырмыз. Сосын ММА-дан осы қаланың жаңа отбор болды қалада. Содан біздің бір екі бала өтті, олар шығады. Сосын басты дайындығымыз ол панкратион. Астанада Құдай қаласа чемпионат Қазақстанда болады панкратионнан. Басты жаңағыдай дайындық сол панкратионға апрельге қалды. Сағындық болу керек. Иә, Сағындық Бекеев біздің қазіргі басшымыз панкратионнан. Біз оңтүстік Қазақстанда осы панкратион федерациясын дамытып жатырмыз. Сондықтан біз бар күш жігеріміз неге салып жатырмыз панкратионға. Так, енді профессиональный ММА туралы айтып жіберіңіз. Сіздің залыңызда бар ма осындай жігіттерді дайындап жатқандарыңызды? Осы, допустим, Алаш Прайдқа ма, или, допустим, жекпе-жекке ма, осы дайындықтар бар ма, или, допустим, кого вы сейчас вот здесь вот, есть вот ребята, на кого вы уже ставку какую-то ставите, сондай нелерді? Көп-көп жас балалар ма жүрде жоқ, сол туралы айтып жіберіңіз. Бізде қазір айналып келгенде бәрі финансқа тіреледі. Бізде мықты-мықты балалар бар. Ринат Сағынтай дегеніміз бар, 77-те салмақ өнерге жетеді. Сосын Ердәулет Марданбаев деген бар, Абдумәлік Байдулла деген балдарымыз бар, бірақ олар жаңада қаржы мәселесінде бәрі жаңада отбасы, семья дегендей әңгіме бар, бәрі жаңа жұмыс іздеп кетіп қалатыр көбіс. Қазір дайындалып жатқанда сол үшеуі де жаңа жұмысқа орналасу, жаңа құқық қорғау органдарына орналасып жатыр, бірақ қазір конкретный ол планда пока Қаршығадан басқа пока тоқтаттырмыз. Все упирается, получается, спонсорство, финансы? Спонсорство, иә. Спонсорство бізде қазір, спонсорство проблема ғой негізі Қазақстанда қазір. Байыстер көп, бірақ жаңағыдай айналып келгенде ақшасыз ешкім ешнәрсе жасай алмайды. Семьясы бар, оның жаңағыдай өмір сүру керек.
Сондықтан қазір бар жұмысқа әрекет жасап кетіп қалатқан балдар бар. Так, енді мен сұрағым осындай. Мен сізді Алматыда бірнеше рет көрдім, вот именно ана Арлан Грип селекшн жарыстарында. Оған сіз қатынасыз, именно неге грэпплинг. Енді сондай пландарыңыз бар ма, тағы сол жаққа Алматыға барып, как говорится, кішкене опытты алып, практикасын алып сондайға. Сол туралы айтсаң. Арлан Грип болғанда пока менде конкретно ойында ол бар, бірақ оған кіріскен жоқ ма әлі. Неге десеңіз, мына жұмыстар бастан асып жатыр қазір. Федерацияны көтеруіміз керек. Жас балалардың проблемасы, өзіміздің семейдің проблема дегендей. Бірақ келешекте, Құдай қаласа, Арлан Грип бар, Абу-Дабилар бар, мысалы, шетелдіктегі, әлемдік деңгейде, әлемдік чемпионаттарға барғым келеді. Құдай қаласа, одан алдын денсаулықпен проблема болған біраз. Кішкене соны түзеп алдық. Құдай қаласа, бір мүмкіндік болса, әлем чемпионатына қатыссам деген ойым бар. Именно грэпплингтен, иә. А бразильский джиу-джитсу мәселесі қалай сізде? Бразильский джиу-джитсу кимономен біз залда оғымен жұмыс істеп атқан жоқпыз, негізі залда. Бізде в основном грэпплинг, акцент грэпплингке қойылады. А грэпплинг ММА-ге жақын, сондықтан бізге қазір общий грэпплинг болып тұр. Джиу-джитсудан планда жоқ. Может, келесіде өзгермесе мнение, бірақ қазір грэпплинг таза. И Ержан Естанов туралы, бауырыңыз туралы айтып жүрсіз бе? Оның пландары қандай қазір? Шығады ма тағы октагон клеткаға ма? Ондай білесіз бе? Жаңалық бар ма сондай? Пока конкретно предложение жоқ, но осы биыл ақырындап дайындалады, формаға кірсе, бір предложение түссе шығады. Ол өзі осы залда сізбен дайындалады ма? Жоқ, қазір бұл семейін Алматыда тұрады. Семьясы Алматыда болған соң жанұясымен сол жақта тренировка жасап сол жақта. Бұнда жылына бір рет, екі рет келсе келеді, келмесе келмейді. Мына Данияр, Оңғар Данияр соңғы чемпионат Қазақстанда ЮИ-дан Қазақстан чемпионы атанды кимономен. Құдай қаласа келешекте бұны ММА-ға өткізсек деген. ММА-ға дайындасақ кішкене. Соған осыған ставка қойылып жатыр. Сосын Мамедов Самат деген. Бұл да соңғы Кубок Қазақстанда Панкратионнан бірінші орын алды. Бұлар да екеуі де жас боец. Екеуі де мысалы 18-де, 20-ға енді толды. Байдулла Абдумәлік Қазфайтердің жобасында кішкене қатысқан. Бұл да кішкене жалқаулығы болмаса, так результат беруге мүмкіндік бар бұл да. Осы жігіттерге кішкене профессионально дайындық жүргіземіз Құдай қаласа. Осыларға, значит, ставка осыларға? Пока, иә, осыларға. Поближе. Все, рахмет сізге, сәттілік. Рахмет. Рахмет.